Сәлем достар, және Тока аккаунтына қош келдіңіздер. Бүгін бізде бай мен кедей қыздар. Бұл бізде өте бай қыз. Ол даладан үйіне келіп, ас бөлмесіне барып, тамағын жеп жатыр. Және де тамағын таусып қойды, ол далаға серуендеуге далаға шығады. Ал бұл қыз болса, бұл кедей қыз. Қоқыстың арасын іздеп, қоқыс таппаған соң далаға шығып, даладан іздейін деп келді. Бай қыз серуендеуге шыққан кезде кедей қызды көріп қалып көшеден, ол бай қыз өте мейірімді болған соң оны үйіне қонаққа шақырады. Ал кедей қыз болса, оған ялғанынан келіседі. Солай ол бай қыз кедей қызды үйіне кіргізіп, ас бөлмесіне отырғызады. Ас бөлмесіне барып отырған соң өзі де отырып, оған тамағын әкеп беріп, солай екеуі тамақтанып алады. Кедей қыз тамағын жеп, ялғаннан әрең дегенде жеп, оны бай қыз кедей қызды шығарып салады. Шығарып салуға көшеге шығады. Қазір бізде обед уақытысы, ал ол кедей қыз үйіне барған соң қатты мұңайып жылап, бай қыз неге үйі әдемі, менің үйім неге ондай емес, менің үстімде киімім неге жаман, оның үстінде киімі неге әдемі деп қатты қайғырып жылайды. Қатты қайғырып жылап, орнына жатып ұйықтап қалады. Ал бай қыз да кеш болған соң орнына жатып ұйықтап қалады. Осымен бізде түн болды. Менің видеоларым ұнап жатса, маған тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.